Баршаңызға сәлем, менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бүгінгі видеомда оқушыларым үшін жасалынған көрнекіліктер туралы айтатын боламын. Бұл 5 классыма арналып жасалынған subject, object, pronouns тақырыбына жасалынған көрнекілігім болатын. Жалпы оқушыларға көрнекіліктерді сабағымда жиі жасап отырамын. Бұған дейінгі видеолардың барлығы сабақта қолданатын әдіс тәсілдерім болса, бүгінгі видеомда оқушыларыма қолданып жүрген көрнекіліктерді салуды жөн көрдім. Мүмкін көріп отырған өзім әріптестеріме де қандай да бір көмегі болар деген ниетте салып отырмын. Жалпы көрнекілікті мұғалім сабақта жиі пайдаланғаны жөн деп ойлаймын. Себебі көрнекі құралдар оқу материалдарын, әсіресе теориялық ережелерді есте жақсы сақтау және жеңіл түсіну үшін қолданылады. Себебі мысалға жаңа сабақты түсіндіру кезінде мұғалім мейлінше көрнекілікті пайдаланған кезде оқушылардың сол жаңа сабаққа деген түсінер кезде бір қиыншылық туындамайды. Қатты өзіне ауыр сезінбейді. Себебі көз алдарында көрініп тұрған әртүрлі түстегі әдемі бір бейнені көріп тұрған кезде оқушылардың көңілі бір жеңіл түрде сабақты қабылдауына бөлінеді, және оқушылардың осы көрнекілік арқылы жұмыс жасау кезінде ынталары артады, түсіну қабілеттері де жоғарылайды. Себебі бұл барлық мұғалімдердің практика жүзінде көріп жүрген іс-әрекеті деп айтуға болады. Міне мысалға мына жерде оқушыларым өзімнің сабақты осы көрнекілік арқылы түсіндіргеннен кейінгі өздерінің жасап жатқан жұмыстарынан ақ көруге болады. Оқушылар сабақты бірден қиындықсыз түсінді және осы тақтаға есімдіктерді дұрыс орнына қою кезінде бірнеше оқушы тақтаға өз еркімен сұранып, барлық жұмысты дұрыс орындап шықты. Бұл мұғалімнің ең бірінші сабағына қойған мақсатының орындалғандығы деуге болады. Көрнекілікті пайдалану оқушыны байқағыштыққа, ой мен топшылауға жаттықтырып, логикалық қорытындылар шығаруға тәрбиелейді. Көрнекі құрал мұғалімнің сабақта өткен материалдарын қайталау, жаңа материалдарды түсіну, бекіту мақсаттарында да қолданылуы мүмкін. Сондықтан да көрнекіліктерді белгілі бір мақсат қоя отырып пайдалану қажет деп айтқым келеді. Менің YouTube каналыма тіркеліп кетіңіздер, себебі алдағы уақытта тағы да сіздерге қажетті видеолар болады. Баршаңызға сәттілік тіледім. Сау болыңыз.